Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі Қазақстандағы зейнетақының орташа мөлшерін жариялады. Ведомство мәліметінше 2023 жылы республикалық бюджеттен 2 миллион 300 мың адамға 3,3 триллион теңгеден аса соммаға зейнетақы төленген. Оның ішінде базалық зейнетақы төлеуге 1 триллион 16 миллиард теңге ынтымақты зейнетақы төлеуге 2 триллион 297 миллиард теңге бөлінген. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап инфляция деңгейін ескере отырып, әлеуметтік төлемдерді жыл сайынғы индекстеу шеңберінде ынтымақты зейнетақы өсімі 10,5% болды. Сонымен қатар ең төмен күнкөріс деңгейінің өзгеруіне байланысты базалық зейнетақы мөлшері ұлғайтылды. 2024 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 120,744 теңге болды. Оның ішінде ынтымақты зейнетақы 82,868 теңге, базалық зейнетақы 37,876 теңге делінген хабарламада. 2024 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша еліміздегі зейнеткерлер саны 2 миллион 344 мың адам болған. Ынтымақты зейнетақы мөлшері 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап 9% өскен. Осылайша биылғы жылы 1 қаңтардан бастап жиынтық зейнетақының ең төмен мөлшері 77,417 теңгеден 86,068 теңгеге дейін ұлғайтылды.